Қазіргі медицина пластикалық ота көмегімен адамның келбетін танымастай өзгертуге қауқарлы. Сұлулық құрбандықты талап етеді деген жандар, мінсіз келбетке қол жеткізу үшін пышақ астына түсуге еш сескенбейді. Сонымен, пластикалық отаға кімдер шығынеді? Чаще, конечно, обращаются женщины. Әрине, бүгінгі таңда ер адамға қарағанда қыз келіншектер пластикалық отаны жиі жасатады. Негізінен оларды денсаулығынан гөрі сыртқы сұлулығы көбірек алаңдатады. Бүгінде Қазақстанда пластикалық хирургия маманның көмегіне жүгінетін жандардың қатары күн сайын артып келеді. Мамандардың пікірімен жасалған ота статистикасын негізге алсақ, қазақстандықтардың арасында ең танымал пластикалық операциялар. Блефаропластика – қабақты хирургиялық жолмен өзгерту. Мамопластика – омырау пішінін өзгерту. Фейс-лифтинг – бет терісін тарту. Және ринопластика – мұрын пішінін өзгерту екен. Жасыратыны жоқ. Қазір ер адамдар да пластикалық ота жасауға қарсылық білдірмейді. Отаның өзі екіге бөлінеді. Бірі денсаулығын күту мәселесімен келсе, екіншісі келбетті болуға ұмтылып ота жасатады. Бүгінде Қазақстанда қабағын хирургиялық жолмен өзгертетіндердің қатары көп. Ислам шариғаты бет әлпетін себепсіз өзгертіп, тек әдемі көрінуді мақсат еткен пластикалық отаға қарсы. Ал дәрігерлер адам өміріне қауіп төндірмес үшін тәжірибелі, еңбек өтілі мол маманның көмегіне жүгінген жөн дейді. Пластикалық отаны қолдайсыз ба, даттайсыз ба, сіздің еркіңіз. Алайда, пластикалық отаның ғажабымен қатар, залалы да бар екенін ұмытпайық.